Мың жасаған шахар, тарихы тым тереңде жатқан мегаполис. Қыркүйектің әр үшінші жексенбісінде Алматы күні тойланады. Барша алматылықтарды арна жұмыда мерекемен құттықтайды. Тамаша табиғатымен, өзен суымен, нарттай алмасымен талайды тамсантқан Алматы көп жанның сүйікті қаласы. Ару қала өткен ғасырдың 60-шы жылдарында зәулім ғимараттарымен, көз тартар сәулетімен танымал болды. Бұл шахар тәуелсіздіктің алтын бесігі. Бүгін елдің есі кететін көптің көңілінде қалатын ерекше естеліктермен керемет кештер ұйымдастырылады. Алматы арнасының эфирінде арнайы шығарылым. Қаладағы қызықты шаралар жайында бізден біліңіз. Студияда аяулым көлжігіт. Бүгін мегаполистің бірнеше нүктесінде концерттік бағдарламалар өтеді. Алғашқысы Республика сарайының алдындағы Абай алаңында өтіп жатыр. Мерекелік көңіл-күйді жеткізу үшін ол жерге әріптесім Қайрат Советбекұлы да аттанған еді. Ендеше сөз кезегін берсек. Қайрат, алматылықтардың көңіл-күйі қалай? Іс-шара қалай өтіп жатыр? Рахмет, аяулым. Шынымен де бүгінгі мерекелік көңіл-күйді жеткізетін болсақ, құрметті көрермен, өздеріңізде байқап тұрған шығарсыздар, күн шуағын шашып, барша көрермендердің көңіл-күйлері көтеріңкі. Шынымен де Алатаудың баурайын мекендеген осындай сұлу, әсем, көрікті Алматы қаласының туған күнінде Республика сарайының алаңында міне іс-шара басталды. Қала әкімінің қатысуымен болып жатқан іс-шараға қала қонақтары көптеп келген. Ендеше сол кісілердің өздерінен білейік, көңіл-күйлері қалай екен, және де өздерінің ізгі тілектерін жеткізу үшін осында тұрған ағаларымызды сөзге тартсақ. Ассалаумағалейкум аға, мереке құтты болсын. Бірге болсын. Иә, өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Менің есімім Қайрат Сағынғалиұлы. Мен осы Алматы қаласының тұрғынымын. Осы бүгінгі мерекеге қонақ болып тамашалап келіп тұрған жайымыз бар. Көңіл күй керемет, тамаша мерекелік көңіл күй. Көрермендерімізді, бүкіл қазақстандықтарды, Алматы қаласының тұрғындарын, Алматы қаласының қонақтарын бүгінгі керемет мерекемен құттықтаймын. Алматы деген енді, Алматы деген әр қазақтың жүрегінде ерекше бір орны бар қала ғой. Бұл деген біздің жастық шағымыздың, біздің алғашқы махаббатымыздың, біздің адам болып, азамат болып қалыптасуымыздың қаласы ғой. Бүгінгі күні ол мұлай күндерді әсем Алматы бүгін ерекше құрып тұр, соған қуанып тұрмын мен ерекше. Бәрекелді аға, қуаншыңызға ортақпыз, шынымен де сізді де мерекеңізбен бүгінгі құттықтаймыз. Алматым жасайып көркейе берсін, рахмет, көп-көп. Аяулым, құрметті көрермен, міне көрермендердің көңіл-күйін көрдіңіздер. Бүгін Республика сарайының алаңы шынымен бір бейне бір ертегіге айналғандай, түрлі персонаждар, одан қалды түрлі көрмелер ұйымдастырылған, сондай бір көрмелерге қазір кіріп, ол жердегі атмосфераны сіздерге жеткізуді көріп отырмыз. Қайырлы күн, тәте. Саламатсыздар ма? Қалыңыз қалай? Мереке құтты болсын. Бірге болсын. Мынау сіздерде көрме өтіп жатыр екен, шеберлік сағаттар өтіп жатыр екен. Қысқаша айтып өтіңізші. Қала күніне байланысты Алматы қаласы мәдениет орталығы болғандықтан осындай үлкен көрме өтіп жатыр. Балаларымызға арнап, қаламыздың кішкентай тұрғындарына арнап осындай шеберлік сағатын өткізіп жатырмыз. Мұнда кез келген алматылық келіп сурет салуына бола ма? Әрине. Бәрекелді, ендеше сізде керемет мүмкіндік бар. Дәл қазір барша алматылықтарды, қала қонақтарды осы айтулы мерекемен құттықтауыңызға болады. Алматы тұрғындарын және Алматы қонақтарын осы Алматы күні, қала күні мерекесімен құттықтаймын. Баршаңызға жақсылық тілеймін. Бейбітшілік заман болсын. Кейіміңіз күшті екен, бірден көрініп тұр өнер адамы екеніңіз. Сізге де бар жақсылық тілейміз. Мереке құтты болсын. Өнерлеріңіз өрге жүрсін. Рахмет. Міне өнер орталықтары дәл осылай жабдықталған, суретшілер өздерінің туындыларын қойған. Біздегі атмосфера, аяулым, осындай сахнада концерт жалғасып жатыр. Сөз кезегін өзіңе бердім. Қайрат, жаңа өзің айтып өттің ғой, Алматының символы алма деп.
Алайда, сен өзің Алматыны елестеткенде көз алдыңа не елестейді? Қайрат? Көркіне көз тоймайтын өзің сияқты сұлу қыздар, Маңғаз Алатау және де Көктөбе, сұлу Көктөбе есіме бірден орылады. Ал сендеші, Аял? Шыңы аспанмен таласқан Көктөбе, Алатау және Шымбұлақ елестейді. Я Алматыға бәрде жарасат, ендеше сұлуына, көркіне көз тоймайтын әсем қаламыздың мерей әрқашан үстем болсын, дамы өркендейік, мереке құтты болсын. Мендегі бар ақпар осы. Рахмет, әріптес, Алматы күні құтты болсын. Құрметті көрермен, бізбен Абай алаңынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Қайрат Советбекұлы болатын. Жалғастырамыз. Театрлық перформанс, музыкалық интерактив, түрлі форматтағы көрме. Алматылықтар қала күнін «Сүйем сені Алматы» атты көше мәдениетіне құрылған фестиваль аясында екі күн қатарынан естен кетпестей атап өтіп жатыр. Өнер базары несімен ерек? Сюжетке зер салайық. Сүйем сені Алматы. Жүрегі Алматы деп соққан кімнің болсын қала тарихынан хабары болмауы мүмкін емес. Шахардың өзіне тән атмосферасы қалыптасу жолы бар. Қызғаңыздары да жетерлік. Сондықтан да фестивальдің негізі қала тарихына өрілген. 1940 жылдардан бастап бүгінге дейін болған жарқын оқиғалар, кейіпкерлер әдемі көрме қойылымдар арқылы беріледі. Кино тағы көрсетілген актерлар, актрисалардың жаңағы суреттерін лента ұқсатып өліп қоғаны маған сол әсер алды. Алматы қаласы өзі жаңа жасыл гүлдермен, жасыл шөптермен әдемі әсем қала ғой. Жалпы қазақстандықтарға жаңа дендеріңіз сау болсын, Алматы күні құтты болсын. Тұрғындар мен қала қонақтарын ерекше көңіл күйге бөлеу үшін концерттер мен би алаңдары да ұйымдастырылған. Маған ұлттық көрмелер өте ұнады. Әртүрлі концерттер болып жатыр. Джаз Дасмұқан ансамблінің әндерін тыңдап, жастық шағымды есіме алып, сондай бір тамаша күн деп айтуға болады. Алматы күні құтты болсын. Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрынан басталып, Панфилов көшесін бойлай ұйымдастырылған өнер базары Абай алаңында да жалғасты. Мұнда қазақ вальсының атасы Шәмші Қалдаяқовтың туындылары шырқалып, дәстүрлі әндер орындалды. Все очень атмосферно, очень классно. Бәрі сонда ерекше атмосферада өтіп жатыр. Жанды дауыстағы музыка тіпті керемет. Сонау 69-шы жылы тұсау кесілген тақиялы «Періште» фильміне арналған мына бұрышта елдің назарына ерекше ілігет. Жұрт бұл жерде фотоға түсіп, сол кездерді еске алысып жатыр. Мұнда Қазақ фильм киностудиясынан және ұлттық музейден қойылған түрлі реквизиттер бар. Тіпті тайлақтың өзі осында. Қала күні әдемі болатыр, күн жарқырап тұр. Әдемі ұйымдастырушылар неше түрлі жаңа қойылымдар қойыпты. Ана тақиялы періштенің қасына барып суретке түстік. Қала күні құтты болсын баршамызға, Алматымыз өсе берсін, өрлей берсін. Бәрі біздің көңілімізден шығып жатыр, балалармен демалуға осы орталыққа келдік. Рахмет ұйымдастырушыларға. Көше суретшілер мен арт базарларға арналып шатырлар да тігілген. Ал балаларға базарлық ретінде алдар көсе қойылымы сахналанды. Назген Еркін, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Қала күнін мерекелеуде Алматы аудандары да қалыс қалған жоқ. Түрлі концерттік бағдарламалар мен көңілді ойындар ұйымдастырылды. Одан бөлек түрлі этнос өкілдері ерекше форматта қойылымдар көрсетті. Ұлағат арғын толығырақ тарқатсын. Әуезов ауданының тұрғындары қала күнін мерекелеуде аса белсенді. Демалыс күні таңала кеуімнен бастап көпшілік отбасымен бірге фэмили саябағына жиналды. Мектеп оқушылары ұйымдастырған көрме думанды күннің көркін қыздыра түсті. Бүлдіршіндер түрлі түсті бормен тас жолға сурет салып, өзара бақсын асты. Қадамдарыңыз нұрланып, өмірлеріңізге құттарсын. Әлдеріңіз әлемдерлендіріп, ғұмырларыңыз сұлулансын. Бақтарыңыз еселеніп, білімдеріңіз тереңделсін. Атқан таңдарыңыз қуанышпен, батқан түндеріңіз тыныштықпен болсын. Әрбір қазағым бай, дәулетті болсын. Бүгінгі қала күні мерекесімен барлық тұрғындарды құттықтаймын. Сүйікті қаламыз гүлдене берсін. Осындай мамыражай әдемі күнде сүйікті қаламыздың әрбір мерекесінде атсалысып жүре берейік. Бостандық ауданының тұрғындары қала күні
күнін өзгеше форматта атап өтті. Биылғы концерттік бағдарламаның ерекшелігі түрлі ұлт пен ұлыс өкілдерінің бейінен арнайы қойылым ұйымдастырылып, эстрада жұлдыздар мен әншілер көрерменге өнер көрсетті. Осы барша қала халқын және қала қонақтарын бүгінгі келіп жеткен қала күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әрқашан жұмыстарыңызға табыс тілеймін, отбасыларыңызда бақыт болсын. Алматыға арман қуып келген едік негізі. Студентпіз. Арманыңыз орындалды ма? Да, орындалып жатыр. Алматы ең бірінші тауларымен есте қалады, әсем табиғаты, сұлы, бәрі көркем. Мың жыл жасаған шаһарда естен кетпес естелікпен тарихи дерек тым мол. Алматылықтар мен қала қонақтары мегаполистің гүлденуіне ерекше тілектес екендерін жеткізді. Ұлағат Арғын, Рашиддин Якупов, Алматы телеарнасы. Сүйем сені, Алматы. Осындай атпен қаланың төл мерекесіне орай бүгін екінші күн қатарынан көше мәдениеті фестивалі өтіп жатыр. Қазір әріптесім Наскен Еркін Панфилов көшесінің бойында ұйымдастырылған іс-шаралар туралы толығырақ айтуға дайын екен. Наскен, фестиваль аясында көрмелер мен қойылымдар ұйымдастырылады деп жоспарланыпты. Өзің толығырақ айтып берсең. Я, рахмет аяулым, өзің айтқандай біз дәл қазір Панфилов көшесінде тұрмыз. Қабанбай батырдан басталып, сонау Арбатқа дейін жалғасып жатқан бұл жерде түрлі театрландырылған қойылымдар, түрлі шатырлар ұйымдастырылған. Жалпы кімді де болса құшағын жайып қарсы алатын келбеті келіскен Алматыға арналған күн бүгін. Сондықтан да бұл қалалықтар үшін ерекше күн. Қалалықтардың көңіл күйі де жақсы. Қазір сағат 11-ден енді ғана кетті. Халық енді-енді жиналып жатыр. Дегенмен таң атпастан денесін шынықтырып, спортпен айналысып кеткен халықта бар мұнда. Мысалы, мінекей кішкентай ғана жеткіншектеріміз қазақтың ұлттық спорты 9 құмалақ ойнауға кірісіп кеткен. Қазір өздерін сөзге тартсақ, сәлеметсің бе балақай? Жалпы бұл 9 құмалақты ойнап жүргеніне қанша уақыт болды? Бұл несімен қызық саған? Бірінші өзің таныстырып өте ғой. Жалпы менің аты жөнім Оспан Али. Мен бұл 9 құмалақ ойынын бірінші сыныптан бастап ойнап келемін. Және 9 құмалаққа қатысқаннан бастап мен математикада өте тез етіп есептерді шығара бастадым. Және де есе сақтау қабілетім артты, ой өрісім дамыды. Және де диктант жазғанда тез етіп жаза бастадым. Рахмет, сәттілік, өркенің өсе берсін. Енді ары қарай тағы да бұдан бөлек қазақтың спорттық ойындарына көптеген көңіл бөлінген. Мысалы, мына жерде міне бұқа тартыс ойыны өтіп жатыр. Міне қызып кеткен сияқты ойын. Қазір ойыншыларды сөзге тартып көрсек. Сәлеметсіз бе? Аты жөніңіз бір ауыз бізге көңіл бөлсеңіз. Саламатсыздар. Арқан бұқа тартыс болды. Бұқа тартыс ойын жүргізіп отырық. Қазақтың ұлттық спортын насихаттау. Қазір кім жеңді енді? Кім жеңді айтсаң? Қазір мына кісі жеңді. Жақсы. Бұл ойынның ережесі қандай, пайдасы қандай, сол туралы кішкене ақпарат берсеңіз. Мынаны былай мойынға тағамыз. Мына екінші ретін екінші адам тағады. Бір-бірінің күшін сынасады. Арқан тартуға келеді екен. Арқан тартуға келеді. Арқан тартуда бірнеше адам болса, бұда жалғыз адам өзінің күшін. Жақсы, көп-көп рахмет сізге. Енді біз ары қарай асық ойыны да қызып жатыр екен. Міне көрсек асық ойыны. Қаны, кім бірінші атады? Қайсықты көрсек, бірге көрсек, көрермендермен бірге. Кімнің қазір бірінші шығатына? Асығы тұрат сол. Кімнің асығы алшысына? Кімнің сағасы тұрат сол бірінші бұл ақыл. Жақсы, ал кетті. Ал енді көрейік. Бұл асық ойыны әсіресе балалар арасына көп тараған. Бәріміз жақсы білеміз. Кішкентайымызда осы ойынды ойнап өстік. Бұл тапқырлықты, қырағылықты көрсетеді, дамытады. Жақса, ал, көрек. Жарайды. Жақсы. Міне, енді арғарай өз тұрғындарымыз атсалысып ойнай берсін. Енді жұртқа осындай керемет көңілкей сила үшін барын салып жатқан мұнда ұйымдастырушыларда жүр. Олардың көңілкей қалай жалпы мақсатығандай сұрап көрейік. Сәлеметсізге бірінші өзіңіз таныстырсаңыз. Мен есім Самат Әбекенов Таңатұлы. Мен осы Алматы қалалық әкімдігінің және
қалалық спорттың ұйымдастыруымен осы қазақтың ұлттық спорт ойыны жастар өткізіп отыр бүгінгі қала күнінің мейрамына. Аға, сіздер өздеріңіз жаңағы не қылдыңыздар ма? Өздеріңіз сұрандыңыздар ма осындай спортты ұйымдастыруға? Сұрам, өзім де ұлттық спорттан ойындарынан өзім осындай ұйымдастырам. Әрқашан жетісу ауданы 66 мектептен келіп отырмын мен. Сөйтіп дене шынықтыру пәнінің мұғалімімін. Осы қала күніне осы ұлттық спортқа үлес қосайық осы мейрам күніне кеп ойындар ұйымдастырып жатырмыз. Жақсы, сәттілік сізге. Енді ары қарай да көңіл күйлеріңіз жақсы болсын. Енді жалпы бүгінгі фестиваль негізінде қаланың тарихына өрілген. Сонау 1940 жылдардан бері қарайға дейінгі түрлі қаланың тарихында болған әйгілі оқиғалар қамтылады. Түрлі концерттер, қойылымдар барлығы осы тарихқа арналады. Жалпы тарих ол өмірбаян, тарих ол тағылым. Сондықтан да бұл фестивальдің тарихты арқау ететіні ол бекер емес. Өйткені тарих арқылы жастар елін өзінің болашағын қаласын танитыны сөзсіз. Жалпы фестиваль алдағы уақытта да кешке дейін жалғасады. Біз ол туралы алдағы эфирлерден айтатын боламыз. Әлі түрлі қызықты тағы да өзге де бағдарламалар жоспарланған. Мендегі ақпарат әзірге осы. Аяулым Панфилов көшесінде болып жатқан оқиға міне осындай. Сөз кезегі өзіңде. Мерекелік атмосфераны жеткізгенің үшін рахмет, Наскен. Құрметті көрермен, көше мәдениеті фестивалінен бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Наскен Еркін болатын. Құрметті көрермен, Алматы күнімен барша алматылықтарды және қонақтарды арна жұмыда құттықтайды. Сүйікті шаһарымыз гүлдене берсін. Кезекті шығарылым 14:00-де. Қала күнін бізбен бірге тойлаңыз.